Еуроодақ қазір Ресейге қарсы санкциялардың 5-ші пакетін талқылап жатыр. Оған мұнай эмбаргосы да кіруі мүмкін деген әңгімелер айтылды. Нақты шешім келесі аптада белгілі болады. Еуроодақ Ресейден көмір импорттауға толығымен тыйым салуды да қарастырып жатыр. Тақырыпты әріптесім Жұлдыз Атакелдиева шартарап айдарында тарқатады. Украинаның Буча қаласында түсірілген жантүршігерлік кадрлар жария етілгеннен кейін Еуроодақ Ресейге қарсы санкциялардың жаңа пакетін әзірлеп жатыр. Кремль бұл оқиға қатысын жоққа шығарды, дегенмен еуропалық дипломатия басшысы Жозеп Боррель әзірге жаңа пакетке мұнай эмбаргосы кірмейді дейді. Дегенмен 11 сәуірде Еуроодақ өкілдері өзге шаралармен қатар Ресейден қара алтын импортына тыйым салу жағында қарастыратынын айтты. Украина мен ақш өкілдері одақты ресейлік газ бен өзге энергия тасымалдаушылардан бас тартуға шақырып отыр. Алайда сарапшылар бұл жағдайды әлемдік нарықта қара алтын құны күрт шарықтап кететінін болжайды. Бұл ретте халықаралық энергетикалық агенттік 120 миллион баррель мұнайды қоймадан шығаруға ниетті екенін жеткізді. Ұйым бұрын соңды мұндай ірі көлемде шикізат шығарылмағанын айтады. Сарапшылар осындай шараның арқасында санкциялардың кері әсерін азайтып, бағаның күрт шарықтап кетуінің алдын алуға болады дейді. Еуропалық одақ өкілдері ресейлік көмірге эмбарго салу жағында қарастырып жатыр. Ол шешім шілдеде күшіне енеді, делінген еді. Алайда соңғы келіп түскен мәлімет бойынша шектеу шарасы тамыздың ортасында енгізіледі. Көмір эмбаргосы туралы шешімді кейінге қалдыру Германияның бастамасы болған. Неміс мемлекеті биыл күзде ресейден келетін отынның бұл түрінен толығымен бас тартуға ниетті. Оның орнына ақш, оңтүстік африка республикасы, австралия, колумбия секілді елдерден жеткізу жоспарланып отыр. Ұлыбритания билігі де осындай шешім қабылдауға ниетті. Жалпы көмір эмбаргосы салдарынан Ресей жылына 4 миллиард евродан қағылуы мүмкін. Not be our last sanctions. Бұл Ресейге қарсы соңғы санкция емес. Бұған дейін айтқанымдай, біз көмірді импорттауға тыйым саламыз. Сосын мұнайға қатысты да осындай шектеу қоюға ниеттіміз. Осылайша Ресейді табысынан айыруға болады. Украинадағы әскери іс-қимыл салдарынан қазір әлемнің көп елінде энергетикалық дағдарыс өршіп барады. Осы ретте Біріккен ұлттар ұйымы баламалы энергия көздеріне көшуді тездетуге шақырып отыр. Әлемнің 74 дамушы елі энергия, азық-түлік пен тыңайтқыш бағаларының шарықтауынан қатты зардап шегуі мүмкін. Тек соңғы бір айда бидай, жүгері мен арпа құны 20%-ке өсті. Мұнай бағасы да өткен жылмен салыстырғанда 60%-ке жоғары. Бір жыл ішінде табиғи газ бен тыңайтқыш құны екі есе қымбаттады. Айтылғанның бәрін ескере отырып, халықаралық қаржы институттары төтенше жағдай тәртібіне көшуі тиіс деп ойлаймыз. Қазір отын тапшылығы Шри-Ланкада қатты байқалады. Грек тұрғындары жанармай сән салтанат тауарына айналған айтады. Перуде отынмен тыңайтқыш құны шарықтап кеткен. Сол себепті билік ауыл шаруашылығы саласында төтенше жағдай жариялауға мәжбүр болған. Шартарап айдарындағы бүгінгі шолу осындай болды. Сау болыңыздар.